Бул жайында толкканды акпарды Алишер Алиден билсек. Елордада Кореяда өтетін 4-ші қысқы жасөспірімдер олимпиадасына отандық спортшыларды шығарып салу рәсімі өтті. Еліміздің көк байрағы шорт-тректен ел чемпионы Ерасыл Шыңғысхан және конькимен жүру спортынан Қазақстан Республикасының спорт шебері Кристина Шумековаға табысталды. Айта кетейік, Канвон 2024 ойындарына 14 пен 17 жас аралығындағы әлемнің 70 елінен 1800 спортшы қатысады. Мұнда 7 спорт түрінен 81 медаль сарапқа салынады. Ал біздің құраманың 42 спортшысы биатлон, кёрлинг, конькимен жүгіру, шорт-трек, шаңғы жарысы, трамплиннен секіру, тау шаңғысы, шаңғы қос сайысы, фристайл могул және шайбалы хоккей сынды спорт түрлерінен бақ сынайды. 4 жылдың басты бәсекесі 19 қаңтар мен 1 ақпан аралығында Каннның қаласында өтеді. Қазақстан спортшылары тәуелсіздік жылдарында барлық жасөспірімдер олимпиадасында 29 медаль жеңіп алды. Оның 5-і қысқы ойындарға тиесілі. Елімізде қысқы спорт түрлерінде жеңіспен өрілген жақсы дәстүр бар. Бүгінде тек елімізге ғана емес, бүкіл әлемге танымал даңқты спортшыларымыз халықаралық қысқы жарыстарда өнер көрсетіп, үнемі жүлдегерлер қатарынан көрініп жүрді. Сіздерге алдағы жарыста тек сәттілік тілеймін. Осыған дейін жиған бар шеберліктеріңізді, қабілеттеріңізді паш етіп, жоғары нәтиже көрсетулеріңізге және жеке рекордтарыңызды жаңартуға тілектеспін. Біз сіздерге жанкүйер болып, жеңіс тұғырынан көрінулеріңізге шын ниетпен тілеулес боламыз.